Қаржабайға біздің студиямызға қош келіпсіз рахмет шай ішіп отырыңыз рахмет рахмет Қаржабайға аға жалпы сіз мына ә, моңғолияда туып өстіңіз ғой иә yeah, иә yeah. сіздің өзіңіздің ма дүниеге келу ә, бір қызық бір оқиға бар сол туралы yeah. айтып берсеңіз ең басты көремендер біле кетсін қаржабай ұлыстың ұлы күні 22 екінші наурыз күні дүниеге келген екен қар борап тұрған дейді ол былай болды та енді анау алтайдың алтай енді өзі қарлы сондай жер ғой биік үлкен үлкен таулар былай бүйтіп қарасаңыз таудың басына қарасаңыз кәдімгідей басыңызға келген тымағыңызды түсесіз осындай үлкен таулар ғой бұндай ол таулар қазақстанда енді мына өскемен жағында болмас жалпы қазақстанда жоқ ондай сонда сол наурыз күн дейді біздің үйде бірнеше жаңағы қазақ сиыр болған екен үйдің алдында жаңағы қыстаудың алдында өзен бар ол мұздап қатып жатқан соны өзеннен өткізіп ары қарай немене немене кетеді бұйра жерлер uh -huh. бұйрат жерлер uh -huh. енді сол осы уақытта жаңағы қар бірақ қар сол қардың астынан тезек шық қалады екен uh -huh. қар еріп сосын астынан тезек шық қалады соны бірнеше сиырын айдап шешеміз өзі екі қабат жаңағы сосын кетіп бара жатады ғой кетіп бара жатады сол қардың астындағы тезекті қабына салып алып сөйтіп кетіп бр жатқан кезд сон өксіз, әгір, далада ә, жаңағы ауыр босанады ешкім жоқ қасында ешкім жанында ешкім жоқ айдала айдала сосын енді ол мен адамдары сондай мықты болған болу керек Сосын қабындағы тезегінде кішкентай терген тезегін төгіп менің кіндігімді таспен кесіп өзі сосын кейін жаңағы қабына ол кездегі бұл заманның қабы емес өздер тоқыма қап қой өздері тігетін кәдімгідей мына кілем құсап тоқитын тоқыма қап болады о заманда сол қапқа орап мені үйге алып кепті. үйге әкелгеннен кейін сосын кіндігімді қайта кеседі енді анау ұзын кесіп қойды ғой ана таспен и иә иә қайта кеседі сосын қайта кеседі де сосын жаңағы орап сол жуып шайып алады сосын кейін енді артынан балаға ат қою керек қой балаға ат қойған кезде сол біздің үлкен ағамыз әбизат деген кісі болған қайтыс болды қазір жоқ сол кісі наурыз күн туды ғой атын наурызбай қояйық депті иә дұрыс қазақтар сөйтеді ғой сосын кейін енді ана кіндік кесіп алған шешеміз жүп деген кісі екен ол кісі енді бұл қардың үстіне түсті ғой енді қар жаубай қояйық деп сонын мен айттым қар жаубай қойыпты негізі суыққа шыдамды шығарсыз иа туған кезіңізде қардың үстінен тусаңыз енді суыққа біраз шыдаймыз енді астананың суы қалай астананың кішкене ауа райы немее анау дам қыл біраз сосын қар мол ал енді анау ұлан батырда болғанда онда дам қыл аз қар аз бірақ кішкене аяз күшті сондай болады суық қатты болады оның суығы енді алтайда болғанда міне берік алтайда болғанда Ө, жоса, 25 -28, тодан ә, жалпы қыста көп суық бола бермейді көп ұзаса бір жиырма бес жиырма сегіз одан тым асып кетпейді сондай жалпы моңғолиядан болсын қытайдан болсын біздің келген қандас бауырларымызды қазақстанда оралмандар деп атап жүрміз осы оралмандар деп атау сіздің ойыңызша дұрыс па жақсы сөз бе бұл енді ол енді дұрыс сөз емес деп ойлаймын н өз басым ұнамайды сізге маған ұнамайды ал енді бұны ту енді бір келген әлгі орыс тіліндегі репатриант деген сөзді аудару керек болды ғой иә содан кейін біреу ананы айтқан біреу мынаы айтқан сосын кейін сол оралман деп ала салған енді келермен оларман оралман деген сияқты өзі ман деген атаутым жақсы жұрнақ емес енді кезінде бұны дұрыстап қараған болса мысалы ағайындар дей салуға болар еді иә ағайындар ал сіздің өзіңіздің ата бабаларыңыз қазақстаннан қай жылдары көшіп кеткен енді ол тым ертеректегі әңгіме енді анау сол революцияның алды сияқты ревлюцияның алдында сол біздің ауылдарымыз мына жаңағы марқа көл мен зайсанның ортасында неізі ердістің бойында болған өскеменнен өскемен жақтан болдыңыздар ғой содан сол ауылымыздың бірнеше жылқыдарын алып кеткен дейді мына нарындағы анау қоданарнарында үлкен застава болған ғой сол заставадан жаңаы жылқыны айдап алып кеткен заставаның жігіттері жаңағы ә, ә, әскерлері соған шамдар біздің әкеміз қарай көшіпті сондай бір сөз бар соған ренжіп ренжіп түсінікті баян өлгейде жалпы осы кілең қазақтар ғана қоныстанған аймақ қой иә ешкім сөйлемей ма енді онда бір үш процентке жетер жетпес моңғолдар бар оны ұранқай дейді олардың здері қазақша сөйлеп кеткен о олардың өзі қазақш сөйлетіп кеткен балар қазақша оқиды оларда қазақ тілі білмейтін адам дейтін жоқ барлығы қазақша біледі ал сіз өзіңіз моңғол тілін қай уақытта үйреніп жүрсіз мен моңғол тін оныншы класс бітіргеннен кейін немеге университетке бардым сол кезде ба университке барып аып бір жыл әлгі қырманда бір ай қырманда істейді ғой бір кі ай қырманда болады сол уақыт үйреніп кеттік өзі көп айланғанымыз жоқ ар аыдеен жоқмм жалпы моңғол тілі біздің тілге ұқсас па Общем田中. енді бұл екі тілдің бар емес біздің ана бәзілхан дейтін үлкен ғалымымыз болған қайтыс болды ол кісі өткен жыл қайтыс болды сол кісінің бойынша ол кісі қазақша моңғолша моңғолша қазақ сөзді жасаған өз үлкен ғалым сол кісінің бойынша түбір сөздің 40%. жалғаулықтың 60% бірдей деп көрген қызық екен содан кейін жалғамалы тіл ешқандай айырмашылық жоқ енді көп сөз енді бірдей тек фонетикалық дыбыстық кеде біраз өзгешелігі болмаса басқа немесе енді заңнаманы істейміз ғой заңдылығы ә, бір қазақ тілі түркі тілдес тіл ғой моңғол шапыншылығы кезінде шыңғыс шыңғысханның кезінде кірме сөздер шығар мүмкін айтып отыған жоқ олай емес бұл ол ту баста бұл бір тіл болған м анау ғұн дәуірінен кейін бұлар екіге бөлінді көп ұл тілдің сыртында біздің дәстүр салтымызда өте көп ұқсастықтар бар моңғолдармен моңғолдармен Мысалы, ана моңғолдарға біздің енді тым алыстап кеткеніміз моңғолдардар 1560 бес жылдан бастап будда дін алды ғой иә буддизм буддизмге кірді дағы біз оныншы ғасырдан бастап мына ислам дініне кірдік соның ішінде осыдан болды екі діннен болды да біраз алшақтадық енді исламға кіргенде мына оңтүстік қазақтар болған болмаса біздің мына арқаның қазақтары шығыс қазақтар әбден бертінде кірді мсел зайналапа дейтін парыстың бір саяққасын жазған кітабы бар сонда біздерді жаңағы 17 жетінші ғасырдың өзінде 17-ші ғасырдың өзінде мына наймандар керейлер сосын мына арғындарды кәпір деп атаған неге десеңіз бұдар о кезде малды бүйтіп бауздап соймайды екен мынаны теседі екенде деп сосын кейін кеудесінен тесікпен жүрген мал бұлар нағыз кәпірлер деп кәдімгідей сол зайн аллахбір деген кітап жазп қойған жаңа қыржабай аға сөзіңіздің басыңызда өп, сөзіңіздің басында қыстауда жүрген екен қыстақта болған екен деп отырсыз аналарыңыз сонда сіздер көшпелі қазақ болдыңыздар жоқ көшпелі ғой сіз өзіңіз мың тоғыз жүз қырық жетінші ма жетінші жылы дүниеге келдіңіз демек сонда жиырмасыншы ғасырдың ортасына дейін моңғолия қазақтары көшіп жүрді ма көшкенде былай қы қыстау құра деген бір бөлек сосын кейін көктемде мал қоздардың деген бір бөлек сосын күзеу деген бір бөлек кәдімгі көш дегенді көрдіңіз көшті көрдік кәдімгі түйеге жүк кәдімгідей ы сосын көш кетіп бара кезде енді ана жолдағы ауылдар өтеді ғой енді иә ауылдар қалады сонда ауылдың кісілері кәдімгідей айран алып шығып сүт алып шығып жаңағы жаң алып шайын алып жолда біздер де басқа кетіп бара көштің адамдарын шайландырып кәдімгідей демалдырып сөйтіп кәдімгідей қазір ол қалды біре, да ол да. ол дәстүр қазір қалды өйткені енді қазір түйемен көшу жоқ бәрі машинамен көшеді А машинамен көше береді бірақ машинамен көше береді жалпы мына шетелдік ақпарат құралдарын қарасақ Монголияға деген қызығушылық үлкен ә. неге Ө, бір сөздеріңіз аузыңызда жақында президентіміз айтты ғой моңғолияға шетелдік туристтердің шетелдік инвесторлардың назары қазақстанға қарағанда көп ауып тұр екен деп үлгі қылды бұл дұрыс па ол дұрыс ол қалай дегенде бірінші моңғол халқы өзінің ұлттық дәстүрін керемет сақтады hmm. өзінің, өзінің ұлтының дәстүр, салты ана елге ана жерге деген мақыбат өте күшті одардың жалпы болмысы сосын кейін екінші бір ерекшелік бұдар өзі тым әділетті халық алдап жіберейін артық ауыз немесе ананы дегендер адамдар аз енді бір мүмкін деген аузы мұрнынан қан келіп сабасып болады кен сүріп, біп, да сосан кейін бір стакандарат соғып іріп ішіп алып сосын тайып отырә білмейді <регіп> кішкене ер мінезді жомарт осындай халық ал оларда қазақстан туралы не білет? қазақтарға деген көз қандай енді біз көшпес бұрын мына қазақтар көшпес бұрын біз қазақтар өте жақсы көрді одар керемет жақсы көремі мәселен кезінде месел 15 бес министрліктің бесеуінің министрі қазақ болып тұрды бәркелді бес министр сосын үлкен үлкен ауыр өндірістер бор соның директоры сосын кейін бас инженері инженерлердің барлығы қазақ қазақтар жалпы жұмысқа мықты ғой бұрын жақсы болды дейсіз қазір сонда олардың көзқарасы өзгерді қазір өзгерді қазір өзгерді қазір әуелі үкіметтік жұмыстың өзінде ана моңғолдардың ішінде қазақтар көп болмайтын бәрібір бізді тастап кетедім ана жақта үлкен тірегі бар қазақстан дейтін үлкен ел бар деп енді қазақ сондықтан бұлардың психологиясы біраз өзгерді біраз өзгерді ал енді қазақстан туралы бұаринформациясы өте жақсы үнемі қарап отырады біледі ағайын туыс халық екенін біледі қазір дүние жүзінде осы моңғол халқына ең жақын қандас халқы біздің қазақ кене басқа ел жоқ өздері де мойындайды оны мойындайды қытайлармен ондай туыс қытайдар ол туыстық жоқ олар туыстық дүние жүзінде қандық туыстық жағынан жалғыз туысы шын айту керек біздің қазақ қазақстан ғана сондықтан бұламен қатынасты біз күшейтуіміз керек бұл бір екінші президенттің айтып отырғаны дәстүр сақталғандықтан сол дәстүрне бала бірінші екінші анау табиғат экологиясы өзгерген жоқ табиғи жағында тұр үлкен үлкен өндірістер салынып жатыр бірақ мынау моңғол халқының ерекшелігі табиғатқа деген көзқарасы ерекше ол ана буддизмдің өзі солай үйретеді мәселен будда дінде аяғыңызды басқанда дейді будданң дінде. аяғыңызды басқанда жалпылдап жүгіре беру ең алдыменм өкшеңізді жерге қою керек сосын ақырыен бүйтіп аяғыңызды табаныңызғы арасында соның астында құрт құмырсқаның қашып жоғалып кетеді ола біле кетіп қалады сондықтан бұл жер дегеніміздің өзі құрт құмырсқа дегеннің өзі бұл жаны жан жәндік сондықтан бұны аяу керек деген осындай философиясы бар сол буддизм өзі өте гуманим қой бұл өзіңіз мұсылмансыз ба мен енді мұсылманмын ғой мұсылман діннің адамы жақсы мына моңғолия туралы айта берсең қызықтар көп сияқты сұрағымыз да көп бірақ а, жаңа айтып отырық моңғолияға қарайық моңғолияда жаңа шетелдіктердің қызығушылығы көп деп айтты деп жатырмыз ол не нәрсеге байланысты айтылды ол қазақстан атауымызды қазақ еліне өзгертейік деген ұсынысына байланысты айтылды ғой әрине әрине қазақ елі деген ұғым біздің тарихымызда қаншалықты бар ұғым бізге қаншалықты жақын ұғым бұл енді президенттің бұл сөзін мен жүз процент қолдаймын өйткені анау көк түрік дәуірінден бастап ел деген сөз болды ел деген сөз бар неше ғасыр санап айтып беріп жіберсез көрермен енді көк түрікте шамамен көк түріктен бұрынғы мәселен ғұндарда да анау де, жиырма ғасыр деп айтып болады ғой осындай ол ел деген сөз бар Сондан енді қашанғы біз орыс тілінде басқа тілде айта береміз ел деген сөз дұрыс қазір енді кейбір газіттерде жазып жатыр оппозиция газеттерінде ол ел деген бір кішкене неме ә, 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 тайпа деген сияқты ру деген сияқты Қия. нәрсе оның керегінен дем, дем дейді олай айтуға болмайды ел деген бұл өте қасиетті сөз түркі елі қазақ елі моңғол елі моңғолия өзін м өздерінде жазғанда моңғол ұлысы дейді моңғол ұлысы ұлыс деген сөздің өзі түрік сөзі ғой ұлы іс великие дела мхм көрдіңз ба сонымен отыр атап кетті енді мысалы на төр деген сөз бар төр деген сөз үкімет деген сөз біз оны ұмытып кеттік олар үкіметті төр дей ме? үкіметті билікті төрі дейді қандай қызық иә ал енді меселе мына өзіміз айтамыз ғой төре деп иә төбесіз жер болмайды төресіз ел болмайды деп бұл көне түрік тілінде көне түрік источниктерінде нұсқаларында төбесіз жер болмайды төрісіз ел болмайды деп жазылған оны біздің қазақтар айт дегенде анау төре қылып өзгертіп жіберді төре лып себебі шыңғыстың ұрпақтары енді барлығы біткен шиновниктер бар содан шықты ғой басшылардың бәрі содан шықты биліктегі адамдардың бәрі содан шықты сондықтан үкіметтің адамы деген тұрғыдан төре деп өзгертіп жіберді негізінде төр дегеніңіз билік үкімет деген сөз біз енді үкімет үкімет деп екі түрлі жазып айтып йтіп береміз ғой бұл енді біздің сөзіміз емес бұл парыстың сөзі үкімет hmm. деген ар стан деген де сол парсының келіріпар осы қазақ елі дегенде тағы бір екінші ұғым бірден еске түседі ол мәңгілік ел hmm. деп жүрміз мәңгілік ел деген мәңгілі ұғым түрік елдеріне қазаққа қаншалықты жақын енді біздің енді арғы ата бабамыз көк түріктер тұсында қайт дегенде мынандай жағдай болған бірінші түрік қағанатын орнатты одан кейін аты т бесінші алтыншы ғасырда одан кейін алты жүз отызыншы жылы жаңағы бірінші шетелдік жаңағы біз осы заманның сөзімен айтатын болсақ инвесорларға ерекше жағдай жасап содарға үкіметтің басында отырған қағандар қандар сатылып кетті ғой дәулетіне бала сосын кейін оның сыртында халықтың қарсылығы өте көп шығып кетті осыдан болыпм осыдан бр бірінші түрік қағанаты құлады осы құлағаннан кейін дегенде елу жыл бойы жаңағы түрік тайпалары қытайдың қытайдың құласына кіріп кетті ғой қытайдармен біраз шайқасты көп шайқаст соғысты осындай жүріп барып одан кейін алты жүз сексен екінші жылы елтеріс құтылып қалған елді бастап шығып көтеріліске дайындалды осы кезде тоникок деп айтып тұрмыз ғой бірақ текісте тұйқық деп ақыуға тиісті тоныкөк деп жүргентұйқық деп йтымыз керек иә сол тұйқық ол өте сауатты адам тойқық ол кім болған тұйқық ту баста 12 екі 17 жасқа дейін қытайдың ана сенорный школа дейді ғой иә иә ақсүйектердің балалары оқитын ана мектепте сияньда оққан. сянь деген қазі сол қытайдың астанасы ғой mm бұл -hmm. өзі он қытайдың 12 династиясының астанасы mm -hmm. сонда оқыған сонда оқығанда бұл қай дегендең қытайдың философиясы оның барлығын біледі барлығын білген, білген менгерген, оның саясатын білген қай жерде өткіл бар қай жерде немене бар оның бәрін менгерген. Осыны, осыны бітіріп шыққаннан кейін ол кісіні бір ә, неменеге бір облысқа ә, прокурор қып жібереді сондай жұмыс жасап тұрған кезде <laughs> қызық иә тоыкөкті прокурор қылып жібереді прокурор болып сондай жұмыс жасап тұрған кезде ойбай құтылық жаңағы елді бастап көтеріліске шығатын yeah, болыпты қытай. қытайлрға қарсы шығатын қытайға қытайғақарсы қытайға қытайға шығатын болыпты қытайға енді біз енді жеке ел болады екенбіз дегенді де естиді ғой соны жұмысын тастап қашып қытайға келеді содан қытайдың ана келгеннен кейін ескерткішінде ана мәтінде жазылғанда былай сұрақ қоядыені мен былай сұрақ қойдым дейді жырақта семіз бұқа арық бұқа екеуі жүк көтерсе қайсысы мол көтереді деп сұрайды ғой mm -hmm. семіз бұқа деп отырғаны өзі білімді А, ана, ал пухасы, ана, ана, енді алып бұқасы ана ана кімді айтып отыр құтылықты айтып отыр сонда анау айтады ғой семіз бұқа мол көтереді ғой дейді олай болса сен қан бол қаған бол мен сенің кеңесшің боламын дейді өйткені mm -hmm. ол анау құтылып қалған құтылып қалған қан тұқымының ақсүйектерден шыққанда ол кезде қан тұқымы а демек ол қашқанда ә, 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 қытайға бармайды құтылыққа барады деп айтыды құтылыққа тура құтылыққа ә, ә, ә. кеді сосын қан тұқымынан шыққанда елді бастау керек оның ата бабасынан келе жатқан тегі бар авторитеті бар деген сияқты біздің анау қан тұқым емес анау аналық бұтақтың адамы сондықтан ол оған кеңесші болады сосын осы келгеннің арқасында жаңағы қытайдармен қайтадан соғысып өзінің жеке жаңағы суеринитетін тәуелсіздігін алады ал мәңгілік елдің бұған қандай қатб ал енді осы кезде осыдан бастап кім тони кук жаңағы үш ханның кеңесшісі болды mm -hmm. құтлық қаған yeah. одан қапаған қаған одан өзінің жаңағы күйеу баласы білге қаған үшеуіне mm -hmm. ә, кеңесші болды осы кезде ә, білге білхан айтады ғой осы біз буддизмді алса қайтеді mm -hmm. дейді mm -hmm. жетінші mm -hmm. ғасыр болып жетінші ғасыр сосын жоқ біз еш уақытта отырғықшы болуға болмайды отырғышы болатын біз рухтан айырыламыз біз мына батырлықтан айырыламыз сосын қытайдар біз жалғыз күн келеді басталатта, бітті сонан біз жұтыламыз дейді осы оның сыртында ол кісі мынандай жасаған біз мәңгілік ел болуымыз керек деген девиз шығарған кәдімгі идея құтылық құтылық емес емес тн ы енді ол білімді адам ғой мәңгілік ел болуымыз керек ол үшін не істеу керек ол үшін ең алдымен біз өзіміздің мына геосаяси немемізді саясатымызды күшейтуіміз керек ядро ядро кім орда елдің ядросы онда жаңағы түнгі күзет дейтін болады түнгі әскери ішкі әскер деген сөз ғой тұрғақ деп атаған тұрғақ сосын кейін ар жағында жаңағы милицият сияқты әскер болған осыны ұйымдастырған енді оның сыртында оң қанат сол қанат деп оң қанат пен солғанат, екінші белдеу ананы орданы қорғайтын мына оң қанатпен солғанат, қанат екінші белдеу қорғап тұрмай. енді ар жағында көрші елдер үшінші белдеу қылып шығарған олармен де қатынасты мықты жасау керек деп осындай жағдайда бізге ешкім сырттан келіп жау ала алмайды сосын ішкі бірлігіміз мықты болу керек деп осынеденшы сосын кейін олардың екінші бір үлкен саясаты мына жазу арқылы алфавит арқылы бүкіл түрік халқының басын қосқан мәселен сол заманда енді осы заманда өзі түрік халықтары екі түрлі немене бар екающи дейміз ғой итілді жытылды дейміз итілді жытылды біз қыпшақтар емес а итілділер кім итілдідер мына ұйғырлар мына өзбектер мына мы түркімендер деген сияқты мына түріктер әзербайжандар көшперлілер жытылді болған болды ғой жоқ көшперлілер емес олар да емес одардың ішінде көшпелді тайпалар көп Э, біз негізі қыпшақ табыныкыміз анау оғыз қарлық тауы анадар болғанда сондықтан осы итілді мен жытілдердің тек қана бір екі жаңағы дыбысын бірдей қып қойған итілді кісі имін оқып кете береді жытылды жамырақ жымын ып береді мәселен жас дейтін болса яш деп оқи береді жасы дейтін болса жасыл деп жақсы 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 деген сияқты осындай дыбыстардың басын қосты бір жаңағынемызды бір жерге кейін осыны бүкіл ел бойынша бұны сол халыққа сіңірді ол шекара қазіргі мына 21 бірінші ғасырда қазақстанның идеологиясына бұл сөздің кіруінде бір астар жатыр ау сіздер тарихшылар осыған бір үлестеріңізді қостыңыздар ма жоқ па енді мақала жаздық екі мың бірден бастап мақала жазып келе осы өткен жылда мәңгілік деген бізде журнал шықты ғой yeah, yeah. оа сол мәңгілік ел қалай шықты қалай іске асты деген туралы мақалам шықты сондықтан бұл енді ыы енді басшылар биліктегі азаматтар көрген болу керек және нұридин осы жерде есіме түсіп отыр ә, сен білмейтінде шығарсын, шығарсың қаржабай маған университетте сабақ берген ға. сол кезде бізге айтатын еді мен қазір көпшілік естісін деп сұрағым келіп отыр осы ежелгі түріктерден қазіргі қазақтарға дейін сақталып қалған бір салт дәстүрлер бар екен иә табаққа басты салып беру yeah, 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 деген сияқты yeah, yeah, yeah. сол жағын айтып кетіңізші енді мына былай күлтегіннің ескерткішінің жанында білгі ағанның бар білге деген күлтегіннің туған ағасы енді жаңағы ә, тоникодің күйеу боласы. осы қан болған енді оның жерлеген кезде жерлеген сосын жерлегеннен кейін қайтегенде енді мал сояды жаңағы құрбандық шалады деген сияқты осындай болады ғой сол кезде ана кісінің мүсіні өзінің мүсіні сосын әйелінің мүсіні бүбі ханымның мүсіні соның алдыңғы жағында төрт бұрыш жоза тас қойған жоза үстіне үстіне төртбұрыш күміс табақ күміс табаққа қойдың он екі жілігі ең үстіне бас қойылған сүйегі сақталып қалған соның сүйегі кәдімгі ана екеуін де былай қаратып қойған ғой ана кісінің алдына сол сақталып қалған содан мен іздедім ғой бізде бізде бас бар біз басты құрметтейміз жапондардың чай сияқты орыстардың нанысияқты деген сияқты осындай дүние содан кейін дүниежүзінен өзіміздің ең алдымен түрік халықтарына іздесем басты құрметтейтін түрік халықтарында бізден басқа ешкім жоқ екен басқа халықтарда ондай жоқ енді бұл қай заманда шыққан шықты деп ары қарай іздесем мынау скип сақтардан бері жалғасқан ке содан бері қазақ даласына келе жатыр деңізші жалғасып келе тағы да қандай осындай жалғасын тапқан дәстүрлер бар ой өте көп өте көп енді бір екеуін айтып кетсеңіз мәселен мына киіз үйдің мәселесі киіз үй киіз үй сосын мына повеска дейміз мына арба арба осы арбаның түрлері деген сияқты сосын мына үзеңгіден бастап сосын ына келе жатқан үзеңгнің сулығынан бастап деген сияқты өте көп дүниеміз біздің оның сыртында енді бір ерекшелігі мына жерлеу рәсімі жерлеу рәсімі ерекше сақталған күні бүгін қай жердің қазағына ал мес моңғолияның кіласы қытайды аласыз ба анау сібір жақтағы тюмендегі жатқан қазақтарды аласыз адамның басын солтүстік батысқа қаратп бүйтіп бұрып қояды бас солай қарайды ал ислам діні бойынша емес па енді тұра тұрыңыз енді бұл көк түрік дәуірінде солай болыптыр сосын ақыреттеу ақыреттеу бірдей көктүріктердің ана адамдар ақыреттегенде жаңағы жұқа ақ кигізге ақыретдеп екі жағын бүйтіп өзіме ұқсап бүйтіп байлап қояды екен оны көрдім сосын кейін лақат жасау бұны ақын дейді кейде лақат дейді тік қасық ке онан кейін көрдің ана немересіне бір жағына қарай осы осының бәрі сақталған ислам дінінде біз ислам дініне кіргеннен кейін біз ислам дінін алдағанбыз біз қалайша қалай алдады дейсіз ғой жаңағы ислам діні бойынша аруақтың басы Мекке қарау керек біз Мекке қаратпай қойдық та аана шалқалап бүйтіп бер жатқан адамның бетін бүтіп бұра салдық беті ке мекке қарап жатыр ғой дейді бітті осымен осымен біз шынын айтқанда ислам діні бұл алдық алдап кеткенбіз біз тағы бі мына бар емес пе иә мен сүндетті бұрын өз басым мына бұл енді ислам дінімен бірге бізге кірген дүние деп ойлайтынмын иә yeah, бізде сөйтіп ойладыз ал енді оның кейін ана күлтегін ескерткішін қайта аудардық қой қайта кезде тағы менің көзім жетпегендіктен айтып отырғанда. Күлтегінің анасы омай текті анасы күлтегіннің он жасында ат болдырды деп жазады ат болдырды ат болдырды деп жазады hmm. ат болдыр енді ат деген сөз азамат деп солай жазып қоя бергенбіз артынан анау рудныйев дейтін қалым бар археолог орыстың соның отчеттарын қарап отырсақ ана қазіргі мына алтай жерінен аржанның маңайынан сол сақ дәуірінің скиф сақ дәуірінің моласын қазған сонда айда, <клуб> <клуб> yes еркек, جигіттін, айда, сон, ол мұздақтың үстінде қойында, мұздақ сонда 22 жас шамасындағы еркек жігіттің мүрдесі табылған адан денесі толық сақталған ол қырық жеті қырық сегізінші жылдары со қараса қараса сүндет жасалған сосын кейін енді қайтадан енді мына күлтегін ескертлігн қайта қарап қайта мен соңғы кітабын енгіздім р екінші кітабын енгізгенде күлтегінге он жасында сүндет жасалды деп mm. жазып қоя берді соған қарағанда енді міне сүндет бұл мұсылман дініне ешқандай қатысы жоқ және бұл бізде болған ерте кезде бұл мүмкін басқа жақтан келген шығар мүмкін өзіміздікі шығар не ол бұл сол көк түрік дәуірінде бізде сүннет бар ой бәкелд мұсылман дініе кірмей тұрған кезде ол кезде мұсылман діні кірген жоқ бізге айта берсек жалғастыратын тақырып көп болып тұр қазір уақытымызды қысып тұрғанына иә сізге көп көп рахмет жаңалықтарыңыз көп болсын аға рахмет